Дабыл өрт төтенше жағдай жол апаты атжаман болса да оқыс оқиғалар легін бастайды. Ал біздің бағдарлама тізбегін сабақтап сізге жеткізеді. Мақсат қорқыту емес, ескерту. Армысыздар эфирде оқыс оқиғалар легімен таныстыратын телеайдар дабыл. Тізгінде мен Нұргүл Жолымбетова. Бір аптада жедел басқару орталығына 8000-нан астам қоңырау келіп түсті. Оның ішінде 3000-ы тіркеуге алынса, бейнебақылау камералары арқылы 6 қылмыс ашылды. Айта кетейік, бейнебақылау камералары арқылы қоғамдық тәртіпті және жол қауіпсіздігін қадағалайды. Сондай-ақ, құқық бұзушылықтардың алдын алуға және қылмысты ізін суытпай ашуға үлкен көмек көрсетеді. Сыртқы бейнекамералар арқылы 6 қылмыс ізін суытпай ашылған. Атап айтқанда, олардың 6-ы да ұрлық. Нөлдік төзімді қағидасы және әкімшілік құқық бұзушылық бойынша әр түрлі 814 хаттамалар толтырған. 2,5 миллион теңгемен алтын бұйымдарды опыңай өптеп кеткен күдікті ұсталды. Әл-Фараби ауданы полиция басқармасына жергілікті тұрғын арызданған. Ол өз арызында Рысқұл көшесі бойындағы аялдамалардың бірінде 2 миллион 550 мың теңге ақшасы мен алтын бұйымдары бар қол сөмкесін ұрлап кеткен жасы көрсеткен. Полицейлер дер кезінде жұмыс жасап, жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында күдіктіні ұстады. Ол Шымкент қаласының жергілікті тұрғыны болып шықты. Қоғамдық орында есірткі алып жүрген азамат құрықталды. Учаскелік полиция инспекторлары өздеріне бекітілген аумақта профилактикалық іс-шаралар жүргізу барысында Сапақ Датқа көшесі бойындағы үйлер арасында қоғамдық орында есірткіге ұқсас затты алып жүрген азаматты анықтады. Тексеру барысында анықталған зат тәркіленді. Қазіргі таңда сотқа дейінгі тексеру амалдары жүргізілуде. Абаттандыру ережесін бұзған 3800 тұрғынға әкімшілік шара көрілді. Таза қала профилактикалық іс-шарасы аясында учаскелік полиция инспекторларымен тексеру жүргізілді. Нәтижесінде 3800 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Оларға қатысты абаттандыру қағидаларын бұзу бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Осы орайда шымкенттік полицейлер қала аумағында тазалықты сақтауды сұранады. Бір тәулікте терезесі күңгірттелген 78 автокөлік жүргізушісі анықталды. Кезекті рейдтік жұмыстары барысында терезесін күңгірттеген Лада Приора маркалы автокөлік назарға ілікті. Оны тексеру барысында көліктің терезесі күн сәулесі өту мөлшері ережесіне сай келмеген. Заңсыз әрекет үшін әкімшілік хаттама толтырылып, техникалық регламенттердің ұлттық стандарттың талаптарға сай келмейтіндігі түсіндірілді. Енді көлік басқарушысы 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айып бұл төлейтін болады. Шетелдік нөмірі бар 900-ге жуық автокөлік иелері жауапқа тартылды. Қала аумағында автомобиль профилактикалық іс-шарасы жүргізіліп, жүргізушілер оның ішінде шетелдік нөмірмен жүрген көліктер бақылауға алынды. Нәтижесінде 2 аптада 14 мыңнан астам құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде мемлекеттік белгілері шетелдік көлік жүргізушілерімен жасалған 855 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, 93 автокөлік арнайы автотұраққа қойылған. Айта кету керек, іс-шара ағымдағы жылдың 10-шы қарашасына дейін жалғасын табатын болады. Осындай жедел профилактикалық шаралар жол көлік оқиғаларының санын азайтып, алдын алуға септігін тигізеді дейді полицейлер. Велосипед ұрлаймын деп істі болды. Шардара ауданының тұрғыны полицейлерге арызданып, Урал маркалы велосипедін белгісіз біреудің жымқырып кеткенін жеткізген. Оқиға орнына бірден учаскелік инспекторлар келіп, велосипед ұрлаған ұрыны іздеуге кірісті. Тәртіп сақшылары куәлерден жауап алып, дүкен мен көшеде орнатылған бейнебақылау камераларын тексерді. Нәтижесінде полицейлер күдіктіні көп ұзамай ұстады. Ол жергілікті тұрғын болып шықты. Жас жігіттен ұрланған велосипед алынып, азаңды иесіне қайтарылды. Аталған факт бойынша ұрлық бабымен іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ер адамның айтуынша, ол үйіне жету үшін ұрлық жасаған, дегенмен жауапкершіліктен жалтара алмайды.
тағы да ұрлық. Әккі ұрылар өз қажеттіліктер үшін қылмыс жасауды әдетке айналдыра. Олар көзге түскен қараусыз қалған заттарды жымқырып, бас пайдалар үшін жұмсап жатыр. Алайда оның артында қылмыстық жауапкершілік бар екенін ескере бермей. Түркістан облысының полицейлері жүк көлігінің бөлшектерін жымқырған азаматтарды ұстады. Олардың үстінен Түркістан қаласының тұрғыны арызданған. Шағымға сәйкес жұмыс жасаған құқық қорғау қызметкерлері жақын аумақтарды мұқият қарап, күдікті ретінде екі жас жігітті ұстады. Белгілі болғандай, күдікті екеуара ақылдасып, жәбірленушінің үйінің алдында тұрған жүк көлігіндегі пайдаға сатын құралдарды түнгі уақытта жымқырып кетеді. Содан жүк көлігіне тиесілі бөлшектерді темір сатып, алатындарға небәрі 12 мың теңгеге сатып жіберген. Бүгінгі күні барлық ұрланған көлік бөлшектері айғақты зат ретінде алынып, заңды иесіне қайтарылды. 2000-нан астам тұрғынды қан қақсатқан күдіктілерге қатысты тергеу аяқталды. Бір жылға жуық 30 тергеушіден құралған тергеу тобы 25 күдіктіге қатысты іс құжаттарды жинақтап, айыптау актісімен бірге сотқа жолданды. Енді олар халықтың қалтасын қағып тайраңдаған үшін жауап беретін болады. Күдіктілерге қатысты 950 томдық қылмыстық іс жинақталып сотқа жолданды. Тергеушілер бүгінге дейін әрбір азаматтың кінәсін дәлелдеу үшін 15 түрлі сараптама тағайындады. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің арнайы бұйрығымен Түркістан облысы полиция департаментінің базасында арнайы тергеу тобы құрылды. Ол топқа 5 облыстың 30 тергеушісі кірді. Топты басқарған Түркістан облысы полиция департамент тергеу басқармасының қызметкері Алтынай Жолымбекова. Сол басқарған топпен оларға көмекке 7 арнайы прокурорлар келді. Және де жедел уәкілдер, сарапшылар, аудармашылар жұмылдырылды. Нәтижесінде осы қылмыстық топтың ұйымдасқаны дәлелденді. Осы іске қатысты 26 адам күдікті деп таңылды. 26-ның біреуі қазіргі таңда іздеуде. Индиго 24 қаржы пирамидасынан 2000-нан астам адам зардап шеккен. Оларға жалпы 3 миллиард теңге шығын келген. Сондай ақ олардың кейбірі аузындағына жырып берсе, енді бірі баспанасын кепілге қойып несие алған. Жәбірленуші болып таңылған 2000-нан астам Қазақстан Республикасының әр облысының азаматтары, көбінесе олар Түркістан облысы, Шымкент, Нұрсұлтан қаласының және Маңғыстау облысының тұрғындары жәбірленушілер ретінде таңылған. Қылмыстық топпен жәбірленушілерге 3 миллиардтан астам залал келтірілген. Қазіргі таңда осы қылмыстық іс 950 томнан құралған айыптау актісімен сотқа жолданды. Күдіктілерге Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 3 бабымен, яғни алаяқтық қаржы пирамидасын құру және оған басшылық ету, ұйымдасқан қылмыстық топты құру және басшылық ету баптарымен айып тағылып отыр. Біздің назарға іліккен оқыс оқиғалар Легосындай болды. Күнделікті жаңалықтар топтамасынан кейін қайта эфирге шыққан дабыл телеайдарын жіберіп алмаңыз. Айтпақшы, сіз қандай да бір кикілжің мен апаттардың, төтенше жағдай мен оқиғалардың куәгері болсаңыз, бізге хабарласыңыз. Немесе 8771-661-4141 WhatsApp нөміріне видеоматериал жолдасаңыздар болады. Келесі кездескенше, сақ жүріңіз.